Айда мен Нұрдәулет жобаға оралды. Күтпеген жағдай орын алды. Айда неге Алматыға оралды? Аяқ асты Нұрдәулет жобаны тастап Бишкекке неліктен кетіп қалған? Айданың анасының не қатысы бар? Концерт жайлы ақиқат ашылды. Қайырлы күн, қазақ елі. Бүгінгі эфир бүкіл көрерменді таң қалдырды. Нұрдәулетке үміткер келді. Бірақ үміткер Айда болды. Көрермендер Айданы пранк жасап келді деп ойлады. Алайда Айда Нұрдәулетті алдамады. Нұрсұлтан бізді алдаған Нұрдәулет деп таң қалды. Тіпті Айда мен Нұрдәулет телекөрерменді алдап, жобаны да алдады. Бұған Альмира ханым таң қалды. Айда мен Нұрдәулет қатысушылардың сұрақтарына жауап берді. Айда Алматыда концерт беру үшін дайындықты бастап жіберді. Айда қазір мен жобада отырмаймын, концертке дайындалуым керек деді. Нұрдәулет те Айданың сөзіне келісіп, Айдамен 2 апта дайындалу керектігін, мен де жобадан кетемін деді. Олардың сөзін растаған Альмира ханым Нұрдәулеттің жобадан уақытша ғана кететінін, Қосылай ханзадасы байқауына келетінін айтты. Естеріңізге сала кетейік, биылғы Қосылай ханзадасы байқауында Нұрдәулет жеңімпаз болады деген ақпарат бар. Себебі өткен маусымда Нұрдәулет ханзада болуға сәл қалғанда халықтың даусымен ханзада бола алмай қалды. Нұрдәулет Қосылай ханзадасы байқауынан кейін Айдаға сырға салу рәсімін өткізуді жоспарлап отыр. Естеріңізге сала кетейік, Нұрдәулет эфирден кетіп 2 күнге Бішкекке аттанған болатын. Нұрдәулеттің Бішкекке баруына екеуінің жанжалдасып қалуы себеп болған. Нұрдәулет ақыры Бішкекке кеткен болатын. Оған себеп Нұрдәулет пен Айданың күнде әлеуметтік желіде бір-біріне ауыр сөздер жазып, оқиғаның шарықтау шегіне жеткені еді. Ақыры Нұрдәулет мәселені шешу үшін Бішкекке аттанды. Өздеріңіз көріп тұрғандай Айда мен Нұрдәулет Бішкекте қайта қауышты. Қалай десек те, бұл қос жұптың қайта қауышуына көптеген көрермендер дән риза. Айда мен Нұрдәулетке бақыт тілеп, бұдан бұлай ажыраспасын деген ізгі тілекпен бақыт тілейміз.